өңірде қызыл шауыруа асқынып тұр эпидемиологиялық жағдай әлі де болса тұрақсыз жұқпалы дерт әсіресе балалар арасында көп анықталған Бірлі аудандаға ахуал туралы тілші тарқатсын өткен жылы мен ауырған ауданда елу өт адам оның барлығы зертханалық жолмен расталған негізінен 14 жасқа дейінгі балалар арасында ересектер бар жаңа жылдан кейінгі жағдай жақсы деуге келмейді бүгінгі күнге дейін ә, зертханалық жолмен расталған сегіз жұқпа тіркелді оның алты жағдайы он жасқа дейінгі балалар ә, эпидемиологиялық ә, тексеру жүргізу барысында алты науқас ә, қызылша қарсы екпе алмаған анықталды оның басым себептері бұл уақытша және тұрақты медицина қарама қарсылықтар екпеден бас тартушылық және екпе жасына келмеушілігі негізгі ауруханада екі науқас қазір ем қазіргі таңда ем алып жатыр стационарлық сонымен қатар бір бала осы қызылшаның асқынуына байланысты жансақтандыру бөліміне ем алып шықты қызылша вирустық инфекция қызылшаны денеге шыққан бөрітпе арқылы білуге болады бұл ауру өте жұқпалы ауа арқылы таралады және бірнеше аптаға созылады екен баласы ауырып ауруханаға түскен жас ана ем қабылдап жатқаннан кейін баланың жағдайы жақсарды деп отыр балабақшадан келді температурасы көтеріліп тұр ә, скорый шақырдық приемныйға алып келді сказали корь жатқызды система уколын алып жатыр жағдайы жақсы температурасы жоқ бала өзін жақсы сезім жатыр ақ халатты жандар аурудың бетін қайтарып жағдайды жақсартудың басты жолы екпе алу дейді жалған ақпараттарға ермей әрбір ата ана баласының денсаулығы үшін қызылшаға қарсы екпе алуына кеңес береді на сегодня в инфекционном отделении находится двое детей у нас с диагнозом коль қазіргі таңда жұқпалы аурулар бөлімінде екі бала қызылша диагнозымен түсті екеуі де екпе алмаған олардың біреуі аурудың асқынған кейінде яғни конъюктивит ем алғаннан кейін екі баланың да жағдайы қанағаттанарлықтай қызылша ауруының екпеден басқа емі жоқ бас санитардың қаулысына сәйкес көпшілік иммунитет қалыптастыру үшін 6 мен бір ай аралығындағы және 2 мен төрт жас аралығындағы балалар екпе алуы қажет Қазіргі таңда аудан бойынша 6 мен 11 айлық арасындағы 264 нәресте, сонымен қатар 2 мен 4 жас аралығындағы 1455 бала екі балған Бұл екпе алуы қажет балалардың 60 пайызын құрап отыр. Өтеп берген қарасай, Марат Шымағалиев, Ақ жайық, Ақпарат.